Қазақстан халқы біртұтас, бірлігі мызғымас кемелел, ел дамуының басты бағыттарын көрсетіп берген президент Нұрсұлтан Назарбаев ел ертеңіне терең үңілген. Әсіресе мемлекеттің жастарға ерекше көңіл бөлуі қуантады. Себебі ел болашағы жастардың сапалы білім алып, тиісті маман иесі атануы өте маңызды. Біздегі ең қасиетті дүние ол адам өмірі. Адам ең қымбат. Ал біздің осы болашаққа егемендердің иесі болатын біздің жастарымыз қай бағытта тәрбиеленіп жатыр? Біз тәрбиені жөргегінен бастауымыз керек, ата-бабаларымыздың салтында, ұлтымызда сондай болған. Сосын біз дүниенің бәрін балалардың көзін ашқанда ұлттық құндылықтан, ол бала өзін білетіндей, өзін қадір қасиетін ұғынатындай етіп тәрбие бастауымыз керек. Это дальнейшее продолжение его политики. Биылғы жылда ел дамуының жаңа кезеңін айқындап берді. Біз соңғы 20 жылда мемлекеттің қарыштап дамығанын көзбен көрдік. Және алдағы уақытта Қазақстанның әлемді мойындататын ел болатынына сенімдіміз. Қазақстан қазірдің өзінде сүтті үйіп отырған татулығымен үлгі болуды. Бұл президент Нұрсұлтан Назарбаевтың даналық саясаты. Әлеуметтік экономикалық жаңғыртудың оң бағыты бойынша міндетті орындай отырып, біз экономиканы нығайтатынымызға нық сенімдеміз.